10 жыл бұрынғы оқиға еркінің түсі тәрізді. Құрылыс нысанының 12-ші қабатынан құлаған ол, аман қалғанына әлі де таң. Апат жарышынардың туған күнінде болған. Ол күндер есіне түсе шынардың көз жасы еріксіз ағады. Отау құрғанына 4 жыл болған жас отбасы мұндай соққыдан кейін есеңгіреп қалады. Жатақхананың тар бөлмесін жалдап тұратын. 5-ші қабатқа жолдасын күнде көтеріп түсіру келіншекке оңай тимейді. Ақыры белін бекен болып жомарт жандардан көмек сұрайды. Шынында да үкімет жан-жақты сондай өте құрметтерімен жақсы қарады бізге. Бәрі не керек болды, бүкіл неден демеп көмектесті бізге. Ол мен қызымды садик орналастырды, депутат Асиненко Геннадий Геннадьевич деген. Өте ризамыз. 2 жыл төсекте жатқан еркін жанындағы жары мен балалар үшін бар күш-жігерін жинады. 2009-дан бастап сол енді ақын колескаға отырып үйреніп, колескаға қозғалып, енді басқаша өмір басталып отыр ғой енді. Жаңадан жүру, отырып тамақ ішу, солардың бәрін үйреніп. Там сосын балалар өсіп келатқандықтан жұмыс істеу керек. Нұр Отан арқылы жұмысқа бір программа ашылды. Бірінші елбасының жарлығы бойынша кедергісіз келешек деген сол бағдарлама арқылы жұмыс қолдамастық. Нұр Отанның өзінің депутаттар, меценаттар көмектесіп первоначальный жұмысқа ипотека ақша жинап беріп. Жомарт жандардың көмегімен алған жаңа пәтердің ішінен бақыттың иісі сезіледі. Апат орын алғаннан кейін 5 жылдан соң кенже ұлдары Бекзат дүниеге келеді. Бүгінде Еркін мен Шынар халыққа қызмет көрсету орталығында жұмыс істейді. Еркін Габас Еркінде 2017 жылдан ашылғаннан осы спецсондар жұмыс жасайды. Ашылғаннан танимыз, өз-өзін жақсы қызметкер ретінде көрсетті. Шынар мүгедек жандарға қызмет көрсетеді. Өмірдің ащы сынағынан дәм татқан ерлі зайыпты иық тіресе жүріп, қиын кезде өздерін қолтығынан сүйеген халқына қызмет етуде. Ердігүл Дәдібасқызы, Ермек Махметов, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.